Мерзімді және шала туған балаларға, сондай ақ жүкті әйелдерге көмек көрсететін бірден бір перзентхана перинаталдық орталық. Өңір сәбилерінің 40% осы жерде дүниеге келеді. Мұнда ондаған жылдар бойы еңбек еткен ардагерлерге қамқорлық таныту да қолға алынған. Биылда мекеме 100 қарияның басын қосып ақ дастархан жайды. Бүгін біз перинаталдық орталықтың облыстық перзентхананың және Короленко көшесі бойындағы перзентхананың ардагерлерін құттықтап құрмет көрсетіп жатырмыз. Жыл сайын осы күні ардагерлерімізге мереке ұйымдастырамыз. Олар бір емес, бірнеше жылдар бойы адал еңбек еткен. Сондықтан ең болмады жылына бір рет осындай мерекеге лайықты деп ойлаймыз. Римжан Зағидолла қызы перинаталдық орталықта 34 жыл бойы акушер болып еңбек еткен. Мыңдаған сәбидің дүниеге келуіне көмектескен ақ халатты жан бүгінгі жүздесуге дән риза. Мен перинаталдық орталыққа ол екінші қалалық аурухананың құрамындағы босандыру бөлімі болған кезде келгенмін. Біз жұмыс істеген 70-80 жылдары жылына 3400-3600 бала дүниеге келетін. Ол кезде бұл үлкен көрсеткіш болатын. Ал бүгінде көп нәрсе өзгерген. Жаңа ғимарат салып, жаңа технологиялар келген. 500 грамм болып туған кішкентай балаларды да жетілдіріп өсіріп жатыр. Мен жаңа жұмыс істеп жүрген кезде ондайлар болмаған. Қазіргі кезде мен зейнеттемін. Жыл сайын қарттар күнінде бізді құрметті қонақ етіп шақырып, сый сияпат көрсетеді. Перинаталдық орталық мүмкіндігінше өз ардагерлеріне көмек беріп отыратын көрінеді. Ал бүгінгі жүздесуде ардагерлер өткен кеткенді еске алысып, көңіл көтеріп бір жасап қалды. Гүлсара Маликова, Юрий Белевский, Ертіс-Информ.